Бақытты болғын келсегер досым, сүйуге онда асықпа. Бұл ақын, қолөнер шебері, қатерлі дерт саналатын, рак ауруын женген, қайсар да батыл қыз, Асылзат Арыстанбектің өлең жолдарынан үзінді. Өзге де пайымдары, ақындығы, смерлігі туралы жүрек сөзін бірге тыңдайық. Сүйіп те тұрып, сүйікті болып, сетінем жаным, шерленем. Сүйуді бақыт дейтіндің бәрі әлі де сүйіп көрмеген. Адасып барып, таласып талып, сүрініп сосын ескірді. Адамның нағыз бақыты шағы сүймеген кезі ешкімді. Құласыған көңілімді кімейді? Құла түзде, керет кейде сенделді. Тағдырымның тұрнағын айтымашы, тікенегі секірденген шеңгелді. Жалғыздықтан жапа шеккен мен бекен, адаспаған адамдарды кемдекем. Тағдыр өзі дуалаған басымды, қай бақсыға қай тәуіпке емдетем. Сезім өлді, санамызды ойғарып. Кете бардық, басқа баққа байланып. Махаббатты атымызда қалғандай, тастың ғана, тыртығына айнал. Мен сіра керек екен бұл өмірге. Жатса да жығылмасын бұла бірге. Тағдыр менің тепседағы тобылыма, тәңіріме сеніп тұра білгем. Қош келдіңіз талдыға қалаға. Сонау сыр өңірінен ат басын бұрып, осы қалаға келіп, бізге сұхбат беруге уақыт тапқаныңыз үшін біріншіден алғыс айтамыз. Көп рахмет, қош келдік. Қалай жеттіңіздер? Жақсы жеттік. Кешіңіздің атын Кристина әлемі деп қоюдағы сыры неде? Атақты американдық суретші Эндрю Уайлд деген суретші болған, сол кісінің Кристина әлемі деген үлкен картинасы бар. Картина өте қарапайым. Бай қарап тұрғанда онан ешқандай сыр, ешнеңе білінбейді, бірақ тарихы өте терең. Сол картинаны көріп, тарихын оқығанда, бұл бір 100 жыл бұрын жазылып, салынған картина менің бүкіл өмірімді бейнелеген картина сияқты болып көрінді. Таста, үзгілі құнын жаңырым, көтеліп жүресің ауыртпалықтың барлығы. Ал бір жасыңда еріңе салып құлбырау, қарсықадан мазар болу, сенің тағдырың. Жоқ, күрінде бұғам, табаныңды тіре тарылма, ойынды түзеп, армандарына жаңылма. Сенің қолында қару бар күшті қаламдыр, тарихыңды жаз, тағдыр да сенің қолында. Мен өзіме 100 жылдан кейін жолданған хат сияқты. Менің Кристина әлемі деген өлеңім бар. Кеш Алматы фильм академиясының студенттерімен Берікхан Төкенов деген режиссер осыдан 3 жыл бұрын осы қойылымды қойған. Мен бүкіл өмірім мен өлеңімді ұштастырып, тұтас менің өлеңімді тыңдап отырып, менің бүкіл тарихым, өмір тарихымды бастан кешеді. Өмірге деген құштарлықты береміз. Бір жағынан жұмбақ, өзі солай басталады. Кристина әлемі, менің әлемім сәл мұңды, сәл жұмбақ, әрі әдемі деп. Қазір сол сәл мұңды, сәл жұмбақ әлеміңізге осы жүрек сөз бағдарламасының барысында танысамыз деген ойдамын. Ең бірінші сауалымды мен сіздің ақындығыңыздан бастағым келеді. Себебі жалпы ақындардан ерекшелігі оның өлеңдері ғой. Ал сіздің өлеңдеріңіздің ерекшелігі енді айтудың өзі тым басқаша. Өйткені еротикалық тақырыптарды қозғайсыз. Енді жасыратын жоқ, мен сізден басқа бұл тақырыпты қозғаған ақынның өлеңін оқымаппын. Себебі бұл енді қазақ үшін жалпы жабық тақырып болып саналады, иә? Ал бірақ сіз жабық тақырыпта ашық өлеңді қалай жаздыңыз? Жалпы поэзия деген
ол бір ұлтқа, жынысқа, жалпы өнер деген өзі ұлтқа, жынысқа, нәсілге, жас ерекшелікке бөлінбейді. Кішкентай қыз, мысалға, әлемдік арияларды орындап 5 жастағы әлемді ласқа алады, әншір қайлады. Немесе кішкентай 5 жастағы қыз әлемдік жаңа Мона Лиза сияқты керемет жұмбақ картинаны салып әлемге паш ете алады. Поэзия да сол сияқты да. Поэзияның тілі мүмкін біз қазақша жазармыз. Мүмкін орыстар орыс тілінде жазар. Бірақ оны сені оқығанда бәрібір де адам түсінбесе де сөзін. Сол оқып тұрған адам оның характері арқылы басқаша күй кешу керекті ақынмен бірге. Сол сияқты мен ойлайым, тақырып шектелмеу керек поэзияда да. Біз неге анау римдік немесе египеттегі құдайлардың жалаңаш бейнелерін тамсанып, әлемдік деңгейдегі дүние деп қарай аламыз да, поэзияға келгенде ол бір ұят жабық тақырып деп қаламыз. Мен бір жаңағы төпті бір порнография емес ол. Эротика дегеннің өзі де ол өмір романтикаға астасып жатыр. Ол астарлы сөз мәйегі, қазақтың қара өлеңдерін алып қарасаңыз тұтас эротика. Оған ешқандай бір қазақтың өлеңін алып қараңыз, немесе анау бір жансал тағы басқа. Мен енді соның бәрін мысал келтіріп, өзімді бір ақтауға жол іздеген сияқты болғым келмейді. Мен өмірдің кез келген тақырыбын жырлай алатын өзім потенциалымды көрсеткім келді. Және оны мен көрсеттім деп ойлаймын. Иә, өзіндік стиліңіз қалыптасқан ақын. Өйткені, мен де мүмкін балаларға арналған шығарма жоқ шығар. Қалған тақырыптың барлығын мен жырладым, жырлап келе жатырым, әлі жырлай беремін, жаза беремін. Қалай келеді, солай жазамын. Мынау ұят екен. Мынаны жазсам, ел не дейді? Азаматтық поэзия жазсам, оппозициялық. Ойбай, билік мені не істейді, басым қағып ала ма? Деп, ешқашан бір қорқып, жасып жазған емеспін. Және оны бір жарияламай қалған кезім жоқ. Және бір жақсысы, осы менің бағыт-бағдарымды, болмысымды, бүкіл отбасым, бала шағам, күйеуім, соны барлығы мен сияқты түсініп, қабылдай алды. Енді әлеуметтік желі арқылы тарағаннан кейін кейбіреулер жазады, оңбаған өзі бір төрт баланың анасы, балаларына қандай тәрбие. Тәрбие деген поэзияны сен қалымдай тілмен жеткізсең, сен үйде тәрбие ол сенің сөйлеген, жазған, сызғаныңда емес, ол сенің үйдегі болмыс бітің. Мен үйде кәдімгі қарапайым әйелім. Кәдімгі қолмен кір жуатын, тамақ істейтін, нан көметін, ауылда жүрсем тезек теретін кәдімгі әйелмін. Ал поэзия ол, поэзияда ол шеңберден шығуым керек мен. Поэзия мен қазақ поэзиясы деп біз бөліп аламыз да, оның ішінен әйел поэзиясы деп бөліп аламыз. Қазір енді екіге жарылып кетті ғой, қыздар әйелдер поэзиясы, ер азаматтар поэзиясы деп. Екіге жарылып дегеннен шығады жаңа. Көп ер азаматтар айтып жатады, е? Мысалы, поэзия болсын, жалпы шығармашылық болсын, бұл әйел адамға жатқылық деген сияқты. Оған көз қарасыңыз қандай? Енді Құдай Тағала саған сұрап алмайсың ғой оны. Я Алла Тағала, мен ақын қылшы деп сұрап алмайсың. Өзі қалай кешеде маған сұрақ қойып жатыр, қалайсыз, қалай жазасыз өлеңді, қалай ақын боласыз? Ол сен жаңа айтып тұрғанда сен үйдегі әйелдік формадан шығып кетіп, басқа ол басқа әлем. Мен ол әлемге бір тылсым әлем сияқты сиқыр, біз ана бір фантастикалық кинолар көргенде бір қабырғадан екінші қабырғаға өтіп бара жатқан адамдарды көреміз ғой. Сол бір бөлініп тұрған көзге көрінбейтін шекарадан әйелдік болмысыңнан шығып, адами болмысыңнан шығып, сен ақындық позицияға өтіп кетуің, ол бір секундтарын арасында болу мүмкін, оны сөзден айтып, мен сөреттей де алмайым, және оны қалай болатында білмеймін. Шабыттың қайдан келетін айталасын? Білмеймін мен қайдан келетін. Сізден әңгімелесіп отырып, бір нәрсе қозғап жіберу мүмкін. Қазір біреулер, браво, мен сіздің өлеңізді былай түсіндім деп, өзім түсінбейтін бір нәрсені айтып қалу мүмкін. Кез келген нәрседен ақын шабыттанады.
Сүйуді бақыт дейтінің бәрі әлі де сүйіп көрмеген деген өлеңіз бар, иә? Енді бұл өлеңіз сіздің мен үшін енді төлік жатыңызға айналған өлең сияқты. Мүмкін. Сонда сіз үшін сүйу деген бұл бақытсыздық па, әлде басқаша позициядағы өлең ба? Қарсы сұрақ қойсам бола ма? Қай уақытта сіз бірінші ғашық болдыңыз? 22 жасында шығар. Бала кезде, мектепте жүргенде ғашық болады шы, балалар негізі. Иә. Соған шейін бала бақытты. Адам соған шейін бақытты. Көрдіңіз ба? Сіз сүйіп қалмағанға дейін мүлдем алаңсыз күй кешесіз. Ештеңе ол. Мынау махаббат па, жоқ па, басқатырмайды. Әкем не дейді, шешем не дейді, мына жерім әдемі болып тұр ма, шашым қалай деп, мүлде ойламай алаңсыз күй кешесіз. Қашан сүйіп қаласыз біреуді, бітті, сізде проблемалар басталады. Шашым қалай болып тұр екен, ол мен туралы ойлай ма, ойламай ма. Сосын қазір оны біліп қалса, анау не дейді, әкем не дейді, шешем не дейді. Біреу не дейді деген нәрседен басталғанда бақытсыздықтар басталады. Адам өз-өзіне бақытсыз бір күй кеше бастайды. Өз-өзіне ана сүйген адамның көзімен қарай бастайды. Сын көзімен қарай бастайды. Адам өзіне сын көзімен қарағанда бір мүсәпір күй кешеді, комплекстер пайда болады. Мен соны айтқым келді. Сүйген сәтіңнен бастап, өмір басқаша басталып кетеді. Сүймеген сіз өзіңіз 22 жасыңызға шейін әлі ойландыңыз. Алаңсыз жүргендеңіз ше, ешқандай. Кәдімгі дейді, дым іштеңе ойламайсыз. Тамағыңыз тоқ, мектепке барып келесіз, сабағы оқып май қалам ба, оқып қалам ба, сүрінсем не болады, мына көлеңім етек кір ма деп. Дымды да ойламайсыз. Алаңсыз уақыт. Алаңсыз уақытта жүріп бір мезетте сіз біреуді сүйіп қалсаңыз, бітті, өміріңіздің бір күл талқаны шыққан сияқты. Алдау арбау да сол кезде басталады. Өтірік айта салу, жаттығу біреуден, бір нәрсені сыр жасыру деген. Сондай нәрселер басталғанда, өзіңді бір бақытсыз сезіне бастайсың. Сол жағынан дейсі ғой. Енді ол тереңірек солай түсіну керек шығар деп ойлаймын. Өзім солай деп ойлаймын. Жалпы ақын асыл зат көңіліңізден шыға ма? Жалпы өнер адам ешқашан өзіне көңілі толмайды. Көңілі толған кезде өнер тоқтайды. Болды мен мысалға көңілім толып, мен ақын болып біттім, өмір деген бәрін жазып біттім десем, мен Сыр өңірінен Талдықорғанға келмеген болар едім. Мен әлі де оқырмандарға бір нәрсе бергім кеп, әлі не жазам екен, елді жерді көргім кеп, сырласқым келіп, солай жүремін. Жоқ. Көңілім толмайды. Көңілдегі тақырыптар әлі бар дейсіз ғой, қозғалады. Жоқ, ол тақырып шексіз ғой. Қозғала береді. Шексіз, өнер шексіз. Жалпы енді шығармашылықта жүрген адам, оның ішінде ақындар, жазушылар, журналистикада жүреді, кішкене шығармашылыққа жақындау жерде жүреді да, ал сіз мүлдем қолөнердесіз. Екеуінің арасында... Қазір енді мысалға ақындыққа бейімі барлар, балалардың бәрі ойлайды, қандай мамандық таңдаса ақын. Оның мүмкін бір архитектуралық үлкен ғимарат салуға қабілеті болса да, мен бір бойымда ақындық ұшқын бар ғой дейді. Оның жоғалтып алмайын деген. Оның ұштастыратын жолды қарастырып, бәрі не қазақ тілі әдебиетінің мұғалімі болады, не журналистикаға барады. Сөйтеді, бар әдемі сөздерін бәрін сол журналистикаға сарқып береді. Бүкіл өлеңге айналатын сөздерді кейде ретсіз жұмсап аламыз, ретсіз бір ақша жұмсаған сияқты болып қаламыз да. Енді мен де журналист болдым, 15 жыл журналистік өтілім бар, бас редактор болдым, үлкен газеттерде республикалық. Әлі де солай жүре берер медім. 10 жыл бұрын маған қатерлі ісік деген диагноз қойылды, миғабатының қатерлі ісігі деген. Жұмыс істеуге мүмкіншілігім болмай қалды, әр қарай компьютердің алдында отыруға болмайтын болды. Сонан кейін мен жұмыстан шығып үйде отырдым. Енді үйде отырғанда немен айналысуға болады әйел адамдар. Қиын болған жоқ па? Шығармашылықта жүріп, үйде отыру үшін анында? Сол өзімді бір көңілімді бөлу үшін
бала кезден өзің бойында бар екінші бір қабілеттеріңді ашуға талпынасың. Құр өлең ол кезде тумайды, өйткені сен қамалып қаласың ғой бөлмеге. Сосын бір жағынан ми семей бастады. Ми қатты семей бастағаннан кейін саусақ ұштарын дамытып, конечность дейді, адамдардың аяқ қолдары талып, жұмыс істеуден қала бастайды. Солардың бәрін іске қосу үшін мен қол өнерімен қайтана айналыстым. Бисер тоқуды бастадым. Оны енді өзімнің моторикамды дамыту үшін, тілімді қайтадан қалпына келтіру үшін бастадым ғой. Бірақ сол бір нәрсеге адам қатты фокус қойған кезде өзі ол нәрсе өш дамуы керемет бір нәтиже береді. Мен енді 10 жылдан бері сол қолөнермен айналысып келемін. Қолөнердің мен айтайын, мен мүмкін зергерлікті білмейтін шығармын, кілем тоқуды білмейтін шығармын, қалған қолөнердің бүкіл түрін мен меңгеріп алғанмын. 10 жылға артқа шегінейік, сол кездегі көңіл күй жалпы қайдан пайда болды? Өте ол кездегі көңіл күй мен қазіргі асыл зат мүлде бөлек асыл зат. Ол кезде мен кәдімгі депрессиядағы көп әйелдің бірі, қаржы жетіспейтін, пәтерде тұратын, от жағатын, жұмысы жоқ, күйеудің көңілін таба алмайтын. Қазіргі қоғамдағы көп әйелдің басынан кешіп жатқанды, мен де басынан кештім, өйткені өзіңе өзің дәрігердің қойған диагнозы бір бөлек, және өзіңе өзің диагноз қойып аласың да, мен ешкімге керек жоқпын деген. Сосын өзіңнен өзің шеттей бастайсың. Мүмкін ол қоғам сенің біреу керексің ба, керек емессің ба деп ойламайды да. Сен өзің ішіне кірмейінше ол қоғам сені кіргізбейді. Өзің шеттелсең, сол шеттеліп қала берсің. Мен де сол шектелген күйде өмір сүрдім. Қанша уақыт өмір сүрдіңіз қоғамнан тыс? Қоғамнан тыс 3-4 жылдай. Қалай жеңдіңіз өз-өзіңіз? Жалпы бұл аурудың түп тамыры қайдан шықты деп ойлайсыз? Біздің менталитет бірінші әсер етеді, тәрбие әсер етеді, шектеулер жаңағы, сүйіп қалған сәтіңнен бастаған шектеулер, комплекстер, өкпе, реніштер. Сол қазір енді мен қолөнерге өттім журналистикадан, одан енді осы 10 жыл бойы осы аурумен ауырып жанталасқаннан кейін мен оның психосоматикасын біліп алдым. Не екен оның психосоматикасы? Сол өзіңді керексіз сезіну қоғамы. Содан басталған ба? Иә, керексіз сезінгеннен бастап, өз-өзіңе қатты сын көзбен қарағаннан бастап, өкпе реніштерің үлкейген кезден бастап, ол мысалға батыс дәрігерлер айтады, бұл ауру физиологиялық аурудан бұрын психологиялық ауру деп. Рак деген ол психологиялық ауру деп. Сол қазір енді мен сол 10 жылдан кейін 10 жылға жақындағанда бір 9-ші жыл өмір сүріп атқанда, бұрын енді тек қана препараттармен тоқтатып қоятынбыз ол ісікті. Кейін тоқтату мүмкін болмай қалды, өйткені адамның организмі да сезімталдықтан айырылып қалады бір дәріні сала бергеннен кейін. Ісік одан кейін өрши бастады, сосын дәрігерлер шарасыздық күй танытты. Бұған енді бір ғана жол бар, біз ол ісікті алып тастай алмаймыз, химия жасап көрейік деп. Сол химияға келістім. Сол келісердің алдында мен осы режиссер Берікхан Төкен мырзамен жолығып, енді фейсбуктан білетін едім. Сосын өстіп бір бума өлеңдеріммен өзім жа Кристина әлемін, тарихын бәрін шығарып апарып бердім, айттым, мынау менің өмірім, мынау менің өлеңім, бүкіл тарихым осы. Енді өйткені сен мойынсынасың өлімге. Барлық адам сөйтеді. Ракқа шалды, рак деген диагноз қойылғанда адамдар болды мен өледі екенмін деп ойлай бастайды. Шын мәнінде ол олай емес. Жоқ, оны жеңіп кетуге болады.
енді тірі несі сіз ғой оның куәгері дәлелі. Иә, жеңіп кетуге болатын, мен оны ол кезде түсінген жоқпын, мен де өлімге мойынсындым. Мен де ойладым, өледі екен енді, ештеңе қалған жоқ өмірде. Оған шейінде 10 жыл бойы қашан жарылып кетеді, мынау қашан өліп қалам, бетіп жүргенше өле салғаным жақсы еді деген сияқты. Мен иә, өлеңдерім көбін қарасаңыздар, сол кездегі жазылған өлім туралы, мен өлімді сағынуды шығардым деген өлеңдер жаңағы бір баз кешкен, қайғы мұң, мен деген сондаймын, мұң арылмай, түнде ұйықтамаймын деген сияқты өлеңдер. Оны айта берсе де адам сол состояниеден ол шықпайды. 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 А өзіңіз шығару үшін сонда не істеу керек? Сонда мен қатты риза болатынмын қазір енді. Берік мырза сол мен өлеңдерімді алды да, бір айдың ішінде дайындап, сіз енді болды. Сіздің ештеңеңіз керек жоқ, бізге сахна табыңыз, біз сізге өзіңіздің өміріңізді көрсетіп береміз деді. Сөйтіп сахналанған түргінде көрсетіп берді. Сол кезде мен ойладым, бұл. Кейде сен жаңағы қалай жазасың деді, сен өзің не жазғаныңды да білмейді екенсің. Саған біреу өзіңнің жазғаныңды өзіңе шайнап беріп, миыңа құйғанда, мен керек екен ғой өмірге, деп қайта оянасың да. Сол химияға жатарын алында біз үлкен сахнада, жастар сарайында, Астанада концертімізді бердік. Халық көп болды, қошеметтерін аяған жоқ, әкем, шешем жоқ енді, әкем болды, ата-енем болды бүкіл. Бірақ мені бір есімді жиғызған үлкен қойылым болды. Сонан кейін мен химияға жаттым. Жаттым, алдым химияны, бірақ сол нәрсе мен ойымда қалды да, мен оны өлімге дайындалып қойып жүрсем, бұл мен өмірге шақырған дүние болды. Сосын ақтарып қарай бастадым, бұл нәрседен өзі айық кеткен адам бар ма екен құлан таза? Кім қалай шықты екен бұл ситуациядан? Сосын Луиза Хейдің тарихын оқып алдым. Үш айда өзін рактан 4-ші стадия келгенде жеңіп шыққан. Мүмкін емес нәрсені мүмкін қылу. Ойша жаттығу жасау. Ойша жаттығу жасауға өзім программа жасап алдым. Сөйттім да 7 химия алып, бүкіл адами қалыптан ажыраған кезде, ары қарай мен енді өзімді өзім қорлауға, өзімді өзім зорлап, бүкіл тәнімді улай беруге қарсы тұрдыңыз. Иә, ары қарай мен оған нем жоқ дедім. Шамам жоқ. Мен өзіммен өзім. Өз былай екен да, адамның тәнінде болып жатқан нәрсен, ол сен өзің басқара алатын дүние екен. Біз олай ойламаймыз қой. Біз барып дәрігерлердің қолына беріп қоямыз. Өзіміздің ішіміздегі, ағзамыздағы болып жатқан құбылыс ол. Саған шыңғырып бір нәрсе айтқысы келіп жатқан нәрсені біз дәрігерге апарып береміз. Дәрігер оны формулаға салып алады. Соған қарай ем қолданады. А біздің жан дүниемізді ол емдемейді. Біздің ренішіміз сол қалып қала береді. Біздің өкпеміз, біздің біреуге деген жа комплекстеріміз кім не дейді деген. Сонымен мен 180 емес, мен 360 градусқа өзгердім деп ойлаймын қазір. Сол химия, қалған химияны алуда мен бас тартамын, алмаймын деп. Сол жерде Астанада жүре берсем, мені зорлап химияға жатқызып қоятындай. Ауруханадан шықтым да, мен Қызылордаға 25 жылдан кейін Қызылордаға көшіп келдім. Және өзіне емес, түпкі бір шет ауылына ата мен енем тұратын, солардың қолына келіп, бір жыл мен сол ауылда тұрдым. Кәдімгі ауылдың өмірін кештім. Үш ай сол ойша жаттығу жасауды жасадым. Үш айдан кейін келіп тексерілесі деген, барып тексерілдім. Құлан таза. Ешқандай да орны жоқ. Мен сол кездегі, мен отыра қалып, көшеде айғайлап, мені онда комплексте болған жоқтар. Кім не дейді, айғайлап жүрін, жынды ма деп айтады деген жоқ. Қолымда бүкіл сараптама қағазы бар. Көшеде айғайлап, өзім дүкен болатын соған кеп, кәдімгі секіріп ұшып жүрдім. Мен оны жасадым деп. Өйткені ол адам өзін өзі басқара алу, ойын басқара алу, ол үлкен ерлік екен. Үлкен ерлік шынымен де. Қазіргі осы қойылымның барлығы сол нәрсені көрсететін. Қазір енді қорқынышыңыз бар ма? Жоқ, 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 жоқ. Ешқандай да.
ойды басқара алам. Өте жақсы басқара алам. Өмірде өкінішіңіз бар ма? Қазір ойласам, өкінуге болмайды екен. Бұны өзім маған сабақ. Мен бір уақыттарда сол осыдан айыққан кезде ойлағам, осыны 10 жыл бұрын білгенімде ғой деп. 10 жыл бұрын мен басқаша өмір сүретін. Жоқ, 10 жыл бұрын мен білгенде де оған олай істей алмайды екен. Ол Алла Тағала өзі сені пісіріп, дайындап, жеткізіп, сен я, міне, болды, дайынсың енді әрі қарай күресуге. Әр нәрсенің қайыры бар деді ғой. Қайыры бар, өте жақсы қайыры бар. Мен қазір ойлаймын, мысалға, сол кезде мен ой, мына ауырдым. Қазір адамдар көп хабарласады. Мен рак болып қалдым, мен не істейм, өлет шығарым, ана үш балам, не істейм, сөйтем. Едім, бәрінің қайыры бар. Сізге ол жіберілді ма, сізге сол диагноз қойылды ма, сіз бір нәрсені дұрыстау керек болып тұрсыз. Бір нәрсе сізде дұрыс емес. Мендегі нәрсе дұрыс емес, ой дұрыс емес болғанда. Біз қайғыға салына береміз. Ой дұрыс емес болғанды түсіндіру үшін келген ғой. Ой дұрыс емес, сен жазып атқаның дұрыс емес, мынау істеп жүргенің дұрыс емес. Сен дұрыс ойлауға алып келді мені. Осы ауру. Ең қайырлысы, мен ол үшін өкінбеймін, өйткені мүлдем соны түсінбей кеткенде не болатын еді. Тәуба дейіңіз, иә, қазір? Иә, иә. Арманыңызға, ғашық адамыңызға қол жеткізген адамсыз ба? Иә. Және былай, ғашық адамға біз, ол бір сағым сияқты дүние. Және біз оны өзіміз ойша құрап аламыз. Ол адам мүлдем ондай болмауы да мүмкін. Сен ғашық болып жүрген адам, сенің ойыңдағыдай адам болмауы да мүмкін. Біз тек оны өзіміз ойша жасап аламыз. Тағы да сол ойға кеп тіреліміз. Идеал жасап аламыз. Идеал жасаймыз. Ол сонда, ол бір керемет адам, ол мені түсінеді. Көп адамдар тұрмыс, көп әйел тұрмыс құрғаннан кейін, көп адамдар үйленгеннен кейін мен қателесіппін деп жататын содан да. Менің қазіргі жолдасым, біз сол адамды қалай бар, солай қабылдаған кезде өзіміздің бақытты екенімізді сезінеміз. Рахмет, бақытыңыз арта берсін дегім келеді. Жалпы сіздің әлеміңізді, болмысыңызды зерттеу барысында мен сіздің үш биігіңізді ерекше бағаладым. Оның бірі жаңағы ақындығыңыз, екіншісі ісмерлігіңіз, үшіншісі сіздің қайсарлығыңыз, төзімділігіңіз, батылдығыңыз, сол қасиеттеріңізді жоғары бағаладым. Енді көрерменді өзіңіздің жүрек жарды сөзіңізбен бөліссеңіз, бүгінгі бағдарламаны сіздің жүрек сөзіңізбен аяқтайық. Менің әрбір сөзім жүрек сөзім деп. Мен адамдардың барлығы ешқандай жаман адам жоқ, еш жерде. Еш бір жерде, жер бетінде. Еш бір, мүмкін түрмеде де өмір бақи сотталған адамдар жаман емес. Мен үшін. Алаяқ деп сотталып атқан адамдар жаман емес. Мен үшін тек қана ситуациялар ғана бар. Содан шыға алмай, біз жаман көрініп қаламыз. Берілген сынақтарды, мысалға емтиханды тапсыра алмасаң, екі алсаң, сені жаман оқушысың деген сияқты. Біз сол жаман оқушы болып қаламыз. Сондықтан мен барлық адам бақытқа лайық. Және ол бақыттары, еш жерде іздемей керек, адам ол өзі бақыт. Адам болудың өзі бақыт. Сол адам болып жүргенімізге біз Құдайға шүкір деуіміз керек. Менің жүрек сөзім сол, біз бақытты адамдармыз. Рахмет, бүгін бізге арнайы уақытыңызды бөліп, жүрек сөзіңізбен бөлісіп. Сіздің әрбір сөзіңіз әрбір адамға пайда келетін, түсінік алып келетін, пайым алып келеді деп ойлаймын. Осы шығар биігіңіз әлі биіктей берсін. Әрдайым тұлғаңыз жоғары болсын деген тілектемін. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламаға дейін қоштасам. Аман сау болыңыздар.